Келдіңіздер. Ақсу айылымен таныстырайын. Ендеше, кеттік. Биыл ауданыма 90 жыл. Мен туған жерімді текті ұрпақ тудырғаны үшін жақсы көрем. Мен қуанышыма қуанып, қайғыма күйетін халқыма бас ием. Мен ұлттық болмысты сақтай білген азаматтармен марқаямын. Мен дзюдо олимпиадасының тарланы Жансайдай жерлесімен мақтанамын. Мен мектебімді құрметтеймін. Мен адал еңбекті үйреткені үшін ауыл тіршілігін қадірлеймін. Балалық шағымды патшаның тағына айналдырғаны үшін құрметтеймін. Ауылдан адам көшеді, адамнан ауыл көшпейтінін білемін. Кең дала өзінің дарабозын осылай тәрбиелеуде. Сіз де дарабоз болуға лайықтысыз. Ауылыма келіңіз.